Соңғы аптада Батыс Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын жұқтыру дерегі 15%-ға азайған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңындағы брифингте облыстың бас санитар дәрігері Мұхамғали Арыспаев мәлімдеді. Індеттің бәсеңсуі облыста енгізілген карантиндік шектеулердің нәтижесі дейді сала мамандары. Оның үстіне ауруға қарсы екпе алушылардың саны күрт көбейген. Еліміз бойынша вакцина қабылдауға ниет танытқандар қатары өңірде көп көрінеді. Әсіресе денсаулығына алаңдаған қарапайым халық демалыс күндерінде де емхана қызметіне көптеп жүгінуде. 5 мамырда Біріккен Араб Әмірліктерінде өндірілген 17500 доза. 8750 бірінші компонент, 8750 екінші компонент Хаятвакс Араб вакцинасы жеткізілді. Жалпы облыс бойынша вакцинаның бірінші компонентімен 52565 адам егілді, 77% құрайды. 6 мамыр күнгі мәлімет бойынша вакцинаның екінші компонентімен барлығы 19982 адам егілді. Айта кету керек, өңірде ауру асқынып, еміне дауа болмай, өмірімен қоштасқандар қарасы да азаймай отыр. Оған негізгі себеп санитарлық талаптарға бойырмай, көпшілік көп жиналатын орындарға бару және ауруды асқындыру. Жыл басынан бері 121 адам тажалдан ажал құшқан. Өңірде өткен тәулікте коронавирустық инфекциямен 151 жағдай тіркелген. Бұл жағдайлар респираторлық инфекция белгілері бойынша тексерілген 70 адамдар анықталды. Қарым-қатынаста болған адамдар тексерілген кезінде 59 адамнан коронавирустық инфекция анықталып отыр. Облыста 1 мамырдан бастап 21 орында блокбекет қойылды. Осы өткелдерде полиция қызметкерлерімен карантин режимін бұзудың 383 фактісі анықталыпты. Алдағы мерекелерге орай шектеулер әлі де жалғасады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кептелернісі.